Ассаламу алейкум ардақты ағайын, бұрыштама каналы қайта оралды. Қазақстан Премьер Лигасының жаңа маусымындағы ең алғашқы ойын ол Суперкубок ойыны болып табылады. Суперкубок ойыны Тобыл мен Ордабасы арасында өткен болатын. Енді бұл жерде ойын қалай өрбегеніне назар аударайық. Ойынның басында Ордабасы жақсы комбинациялық ойын көрсете білді, алайда ол ешқандай нәтижеге алып келген жоқ. Келесі эпизодта Тобыл допты алып қойды, соның нәтижесінде мардымды соққы жасай алды. Это ДМСН, дальше направо, Шахов, Иванович под левый убирает, Иванович бьет и тащит голкипер Чесноков! Бірінші таймның ортасында Ордабасы жақсы прессинг жасағысы келді, алайда Стас Покатилов 4 ойыншыны кесіп тастап, Роман Асранколовқа допты жеткізді, ал Роман Асранколов ары қарай өрбітіп, Тобыл соққыға дейін шабуылды жеткізе алмады. Бірінші таймның соңында Асхат тағы берген бұрыштамадан допты әулете асырды, соның нәтижесінде Макаренко гол салған болатын. Айта кетерлік жайт, бұл Ордабасының дайындап келген үй жұмысы деп қабылдасақ та болады. Екінші таймда Тобыл допты ойынды өз тізгінінде ұстады. Оның нәтижесі ретінде Алиунның бірнеше асырған доптарын көре аламыз. Соның нәтижесінде Тобылдың ойыншылары шабуылдарды қарқынды дамыта білді, әрі олар қауіпті болды. Соның бірі ретінде Ислам Чесноковтың мынау жерде соққысын көре аласыздар. Келесі эпизодта Тобылда стандартты эпизодты пайдалана отыра рикошеттің арқасында керемет гол салған болатын. Бұл жерде Бекхан Шайзаданың ешқандай айыбы жоқ. Ойынның соңына қарай Тобыл толығымен допты ұстап, өзі бүкіл ойынды тізгініне алған болатын. Соның нәтижесінде қарымта шабуылдардың бірінде Алиун допты алып қойып, Чесноковқа жеткізді, ал Чесноков қақпаға қисық тепкен болатын. Келесі эпизодта Тобыл сол қапталда оң қапталға допты диагональ арқылы жеткізудің нәтижесінде күшті мардымды жойқын соққы жасаған болатын. Әлсі сериясында Ивановичтің соққысын Бекхан Шайзада дәл тауып ұстап алған болатын, сөйтіп Ордабасыны бір қадам жеңіске жақындатқан еді. Алайда келесі одан кейін келген Риджинальда өте көп жыртылып мақтанып, соның кесірінен ол қақпадан қисық тепкен болатын. Есеп теңге тең болып тұрған еді, есеп 4-4, енді шешусіз сәттерде кім қателесе де сол жеңіледі деген эпизодқа келіп жеттік. Сол жерде Еркебұлан Тұңғышбай қателесіп Тобылға жеңісті сыйлаған болатын. Тобылды жеңісімен құттықтаймыз. Арнаға жазылып, лайкты басып отырыңыздар, сіздермен болған бұрыштама. Рахмет!